Армысыздар, эфирде іскердіңіз айдары. Бүгін инфляциялық күтулер мен жастардың инвестициялық белсенділігі жайында айтамыз. Қазақстандықтар тамаққа ақша үнемдей бастаған, жалпы халықтың материалдық жағдайы төмендегені байқалады. Ұлттық банк осылай деп хабарлады. Олар инфляциялық күтім бойынша сауалнама жүргізген. Сауалнамадан өткендердің басым бөлігі қымбатшылық сақталады деген ой айтыпты. Олар ендігі жылы баға 33%-ке дейін өседі деп болжаған. Сонымен қатар, қазанда несие алғандардың үлесі шілдемен салыстырылды. 3%-ке өсті. Ал ақша жинайтын халықтың үлесі керісінше 3%-ке азайды деп хабарлады Ұлттық банктің ақша кредит саясаты департаменті директорының орынбасары Денис Чернявский. Қазақстанда жас инвесторлар көбейді. 2019 жылдан бастап 18-24 жас аралығындағы брокерлік шоты бар жеке тұлғалардың саны 8 есе, ал 25-34 жас аралығындағы инвесторлардың саны 2 есе өсті. Орталық депозитарийдің деректеріне сай, бүгінде жеке тұлғалардың брокерлік шотының саны 200 мыңға жуықтайды. Олардың басым бөлігі жасы 35-тен асқан азаматтарға тиесілі. Дегенмен, инвестиция нарығына бет бұрған жастарда баршылық. Мысалы, пандемия басталған брокерлер арасындағы жасы 24-ке жетпеген азаматтар саны 2,5 есе өскен. Айта кету керек, брокерлік шоттар кәмелетке толмаған азаматтардың атына да ашылады, бірақ қазір олардың саны 301-ден аспайды. В 2060 жылы көгілдір отын тапшылығына тап болмаймыз ба? Қоғамды алаңдатып отырған басты мәселе осы. Себебі еліміз жақын арада көміртекті бейтарап елдердің қатарына қосылып, экологияға зияны аз қуат көздеріне көшпек. Ол үшін энергетика министрлігі жаңа мұнай газ қорларын ынталандыру шараларын іске қоспақ. Осылайша көмір электростанцияларын азайтуға әрекет жасайды. Ал егер елде сұйық отын тапшылығы сезілсе, оны көрші елден импорттаймыз, деді энергетика вице-министр Мұрат Жөребеков. Вице-министрдің айтуынша, Қазақстанда газ қорының көлемі 4 триллион текше метрді құрайды, бірақ ол газды жер бетіне шығарып, өңдеуге инвестиция керек. Ал мұнай газ қорларын ынталандыру шаралары инвестиция тартуға жағдай жасайды. Еске салайық, мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша 2060 жылға қарай Қазақстан көміртекті бейтараптығына қол жеткізу керек, ал қазіргі электр станцияларының 70% көмірмен жұмыс істейді. 2030-да бұл көрсеткішті 40% Төмендету жоспарланған. Екінші, ол газ импорттау. Біздің қасымызда Түркменистан бар, біздің қасымызда Ресей Федерациясы бар. Сондықтан бір тапшылық болып қалған кезде ол газды неден импорттаймыз. Ал Қытайдағы электроэнергиясының дағдарысы кейбір тауарлардың қымбаттауына келуі мүмкін. Энергия тапшылығынан көптеген зауыт-фабрикалар өндірісті тоқтатуға немесе 2 күндік жұмыс аптасына ауысуға мәжбүр. Бұл туралы Коммерсант басылымы хабарлады. 16 провинцияда қуат көзін нормалау енгізілді. Гуандун провинциясында 150 мыңға жуық компания электр қуатымен қамтамасыз ету проблемаларынан зардап шекті. Ел билігі энергия беруде өзіндік құны жоғары тауар өндірушілерге, сондай-ақ тұрғын үйлерге басым беріп отыр. АНЖ сарапшыларының пікірінше, осының салдарынан 2022 жылы Қытайдан тауар тасымалдағанда үзілістер сақталады. Ал олардың құны 10-12%-ке дейін өседі. Киім сататын дүкендердің иелері келесі көктем мен жаздың коллекцияларына аталмыш мәселе қатты әсер етеді деп отыр. Сөз соңында валюта бағамына тоқталсақ, Ұлттық банктің хабарлауынша доллардың құны 429 теңге 22 тиын, евро 497 теңге 59 тиын және ресей рублі 6 теңге 0,105 тиын. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше.